беларусьте дертті жұқтырғандар саны азайып коронавирус қаупі сейілді ел президенті александр лукашенко осылай деп мәлімдеді денсаулық сақтау министрлігінің дерегінше ауруханалар эпидемияға дейінгі қалыпты жұмыс жағдайына көшкен алайда тұрғындар арасында ресми директерге күмәнмен қарайтындар әлі де бар айта кетейік қазір беларусь вирус жұқтырғандар саны бойынша тмд елдері ішінде көш бастап тұр қауіпті індет 33 мыңнан астам адамнан анықталған беларусь коронавируспен басқаша күресті Күрестегенде дегенде әлемді әбігерге салған пандемия кезінде айыл жымай отыра берді мемлекет баяқша тірішілігін жасады ештеңе тоқтаған жоқ тіпті спорт жарыстары Бейлік билік әркім өз денсаулығы үшін күресуі тиіс деп шешкен секілді жеңіс күніде әскери шер өткізген жағыз мемлекет осы індет біршама өршіді өлім жітім де бар алайда карантин жариялауға асықпады ни в коем случае нельзя расслабляться қандай жағдайда да босаңсуға болмайды оған әлі ерте біз індетпен күресте таңдаған өз жолымыздың дұрыстығын көрсетіп дәлелдеуіміз керек елдегі денсаулық сақтау министрлігі әрине дәрігерлеріміз көп еңбек етті талай жұмыс атқарды денсаулық сақтау министрлігі де індетпен күресте оң нәтиже бар екенін алға тартады себебі кей ауруханаларда коронавирусқа шалдыққан науқастар азайып қалыпты жұмыс режиміне көшкен снижение заболеваемости пневмонияй в городе минске минск пен витебскте ковид он тоғызды жұқтырғандардың саны азайды осыған байланысты онкологиялық диспансерлер қалыпты жұмысқа көшіп тек дүйсенбі күні отыз операция жасалды бірақ тұрғындар биліктің есептеу әдісіне күмәнмен қарайды билік уәде берген алайда ақ халаттылардың да жалақысы көбеймепті люди очень недовольны то есть у нас некоторые медсестры они адамдар наразы бізде кей медбикелер жексенбі күні жұмыс адамдардан сынамалады. ал олардың жалақысына тек жиырма жеті отыз рубль қосылған жедел жәрдем жүргізушілеріне ешқандай үстемақы қарастырылмаған дегенмен Беларусьте халық ресми жарияланбаса да кейбір шектеулердің бар екенін айтып енді оны да алып тастаса деп тілек айтады шектеу шаралары әсіресе шағын кәсіпкерлерге ауыр тиюде бизнесмендердің айтуынша биліктің экономиканы қолдауға арналған бағдарламасы тек мемлекеттік саланы қамтыған ғани мұқаш дмитрий лукша константин Иконоров, беларусь